Ал осы Түркістан облысындағы балабақша тәрбиешілері тағы да аштық жарияламақ. Өйткені жергілікті билік мектеп алды дайындық тобы жабылған соң бөбекжай қызметкерлерін шетінен қысқартып жатыр екен. Бұл шешімге ата-аналар да үзілді кесілді қарсы, олар ұл-қыздарымызды жекеменшік балабақшаға беру қып-қызыл шығын дейді. Білім бөліміндегілердің жауабы қандай? Балабақшадағы ұл-қыздар мектепке не үшін көшірілді? Мән-жайды өңірдегі әріптесім Назерке Көбасова білген еді. Қараспан ауылындағы мемлекеттік балабақша тәрбиешілері мен ата-аналары бір аптадан бері жандарын қоярға жер таппай жүр. Себебі бөбекжай қызметкерлері ескертусіз жұмыстан қысқартылып, мектеп алды дайындық тобы жабылған екен. Тұрғындардың айтуынша бұл әрекет жекеменшік балабақша ашу үшін жасалып жатыр. Мен дәл қазір баламның кішкентай болуына байланысты 5-ке енді толды. Әлсіз өзі қызымның анемиялық учетта тұрғанына байланысты мен оны мектепке жібере алмаймын. Өз жасынан да бір жас кеш берсем де мен мектепке дәл қазір дайын емеспін мектепке жіберуге. Ауылдағы мемлекеттік жалғыз балабақша бұған дейін бұрынғы емхана ғимаратында орналасқан. Бірақ нысанда апатты деп таныған жергілікті билік маусым айында 150 баланы мектепке көшіріпті. Содан бері оқушылар мен бүлдіршіндер бір нысанда жүр. Қандай күреспен аштық осы? Қанша балабақшаның қызметкерлері шырылдап жүріп, аштық жарияладық біз жаңағы Түркістан облысының білім және бөлімінің ортасында отырып аштық бір күн жариялаған күніміз бар біздің. Осыншама қызметкер ата-аналар барып, сөйтіп олып жұмысты ашып алдық. Ашқаннан кейін бір аптадан кейін қарасақ, барып тағы барып көрсек, ашқанымен бізге базада нөл болып тұр. Еңбек жалақымыз төленбеген. Жиналғандардың жанайғайын тыңдауға білім бөлімінің өкілдері де келді. Жауаптылар тәрбиешілерді жұмыссыз қалмайсыңдар деп жұбатты. Біздің тарапымыздан, білім бөлімі тарапынан қысқарған қызметкерлердің барлығына тиісті мамандықтарына сәйкес бұл осы ауылда орналасқан мектептер, көрші ауылда орналасқан мектептерге жұмысқа орналастыру жағын барлығын қарастырып жатырмыз. Алайда қысқартуға ұшыраған 11 маман балабақшадан кетсе, далада қалатынына сенімді. Өйткені мектепке 2 сағатқа ешкім баласын жібермейді. Ал бұған дейін білім ошағының ғимаратына балабақшаны өз еркімен көшірген ақжағалылар енді оның санитарлық талапқа сай келмейтінін айтып отыр. Сондықтан 4 топты ғана қалдырып, қалғанын мектеп пен жекеменшік мектепке дейінгі білім беру мекемесіне жібермек. Назерке Күбасова, Александр Крапивкин, Информбюро.